Жоғарғы соттың төрағасы Асланбек Мерғалиев Семей қаласына жұмыс сапары аясында Қазақстан Республикасының процестік заңнамасы түсіндіру, қолдану практикасы және жетілдіру мәселелері тақырыбымен өткен сот жүйесінің судьялары мен қызметкерлерінің үшінші халықаралық форумының жұмысына қатысты. Шараға Абай облысының әкімі Нұрлан Оранхаев қатысып, тәуелсіздік алғалы бері сот реформасын жүзеге асыру, егемен Қазақстанның қалыптасу жолындағы басты басымдылықтың бірі ретінде айқындалғанын атап өтті. Уважаемые участники форума, уважаемый Асланбек Амангельдинович, мы рады приветствовать вас. Жеті жарғыны құруға қатысып, қазақтың үш бейне ақыл айтқан, әйгілі Әнет Баба, әділігімен аты шыққан Ақтайлақ би, Әбілпей Сұлтан мен Би Боранбай, Құнанбай Қажы мен Тана мырзалар сол тарихтың өшпес тұлғалары болып санамызда сақталды. Хакім Абайдың өзін ақындық пен кемел ой, қара сөздің төңірегінде қарау таршылық етеді. Қарамаула съезінде ереже қабылдап, өзі айтқан ел бағу ісіне араласуды. Біз ақынның әділдік жолындағы тағдыр шешті қадамдарының бірі деп жоғары бағалаймыз. Осынау дәстүр кейін Әли хандар бастаған алаш қозғалысында жалғасын тапты. Демек, Семей жаңғырған Абай елі заң үстемдігін жүргізудің заңды мұрагері ретінде бүгінгідей маңызды босқа соларды өткізуге толық құқылы. Президентом страны Касым-Жомарт Кемелевич Токаев подписан конституционный закон, направленный на укрепление независимости судей. Судьялар одағы сот төрелігі академиясы және облыстық соты ұйымдастыратын пікірталасқа Қазақстан, Беларусь, Қырғызстан және Ресей судьялары мен ғалымдары қатысты. Форумда сөйлеген сөзінде Асланбек Мерғалиев президенттің заң мен тәртіп үстемдік ететін әділетті Қазақстанның болашағы туралы тезисін еске салды. Үлкен дәстүрлі форум жүргізіліп жатыр. Оған судьялар мен сот қызметкерлері, шетелдің эксперттері, ғалымдар қатысты. Бұның барлығы Қазақстан Республикасы президентінің жолдауының аясында, өздеріңіз білесіздер, мемлекет басшысы Қазақстанда көп экономикалық блокты дамыту жөнінде салық және бюджет саясатын өзгерту, IT технологияларды қолдану, жасанды интеллекті дамыту жөнінде айтқан болатын. Соның аясында бүгін біз негізінде процессуалдық заңдарға өзгеріс енгізіп, ол жердегі бюрократиялық кейбір нормаларды өзгертіп, не болмаса оларды алып тастап, қолайлы бізге сотқа қатысушыларға уақытылы сондай бір қолайлы жағдай жасаймыз деген ойдамыз. Бұлардың барлығы сотқа деген сенімді арттыру заңды шешімге өзінің ықпалын тигізеді деп. Одан басқа да біз қазір IT технологияларды қолданып, жаңағы айтып кеткен жасанды интеллекті енгізу арқылы қызметіміздің уақытылы болуына, қолайлы болуына жағдай жасаймыз деп ойлаймыз. Алдағы уақытта жаңағы реформалар сол бағытта болады. Сот төрелігінің сапасы мен қол жетімділігін арттыру үшін цифрландыруды дамытуға көп көңіл бөлінеді. Жасанды интеллект және роботтандыру элементтері бар. Сот практикасының цифрлық талдауы IT сервисін енгізу, сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін едәуір төмендетіп, судьялардың жауапкершілігін арттырады. Бұл соттарға толығымен қашықтықтан жұмыс форматына көшуге мүмкіндік береді. Аяулым Рахымжан, Ерзат Қасембай, Арлан Исаков, Арнайтов, Алтай телеарнасы.